Мінекей құрметті менің көрермендерім, емделушілерім, достарым, кімге мінекей мен тағы да видео түсіріп атырмын, тізелеріме қойдым. Лавандовый пластыр, мінекей лавандовый пластыр, екі тіземе қойдым. Мынау оң жақтағы тіземе қойғаным, мынау сол жақтағы тіземе қойдым. Мінекей аппақ тұздар шықты, мінекей қараймыздар. Кәдімгі фиолетовый шөпте аппақ тұздар шығып тұр. Бұл дегеніңіз аяқтағы тұздарды алды тіземде. Тізелерім сәл кеше ауырып, сәл бір түрлі аяқтарымандай тұз бары сезілді. Сосын мынау лавандовый пластырды тіземе қойдым. Мінекей сондағы результатты қараңыздар қандай. Тізеден тұзды алып шықты. Әрине жайлап-жайлап батпандап кірген мысқылдап шығады дейді. Жайлап алып атыр аяғымыздағы табаныма емес бұл жолы тіземе қойдым. Мінекей тіземнен шыққан тозынау сол тіземнен шықты. Мінекей сол тізем өзі кеше көбірек ауырды. Мынау оң тізе көктен бұл көктен болғаннан кейін біз қыстан көтерем қой сияқты. Осылай енді шығамыз. Аяқтар ауырады. Жас келе уже адамның аяқтары ауыра бастайды. Бүкіл неде тұздар байлаған, тұздардың ауырып тұрған несі. Мінекей қараңыздар. Мінекей өзі көздеріңізбен көріп тұрсыздар. Мен ешкімге өтірік айтып алдап жатқаным жоқ. Мынау тұз мінекей. Мінекей тұздар. Міне пластердің екінші жағында көрсете аламын. Міне лавандовый, фиолетовый шөп. Бұлар біз түнде ұйықтап жатқанда бұл пластерлер жұмыс жасайды. Міне қараңыздар. Мінекей тұздар алған. Мінекей тұздар аяғымыздағы. Қандай керемет. Бұл дегеніміз керемет. Біз түнде ұйықтап жатқанда пластерлер жұмыс жасайды. Қараңыздар, мінекей батпандап кірген тұздарды енді мысқылдап шығарамыз. Әр неде мінекей қап-қатты тұз кәдімгідей. Мінекей осылай өзімізді емдеп, түнде біз ұйықтағанда пластерлардың жұмыс істеулері керемет. Осылай қойыңыздар, детігіш жасаңыздар. Өкінбейсіздер, бұл деген өте керемет. Лавандовый мінекей пластырдың өз коробкасы мінекей. Қараңыздар міне. Лавандовый пластыр. 1,5 мың теңге тұрады. Где-то 10 рет қою керек. Сол кезде бұлардың әсерлері өте күшті болады. Мінекей тізесі ауыратын адамдар, аяқтары ауыратындар, аяқ қолдары сырқырап ауыратын адамдарға мен сіздерге осы пластерді қоюды рекомендовать етемін. Қойыңыздар. Выводит токсины, создает эффект легких ног, дарит мне релаксация. Мінекей бұл пластердің жұмыс істеулері осындай. Керемет, мінекей қараңыздар, міне арқасынан да мінекей бірінші қоямыз. Сосын болғаннан кейін аяқты жуып алып тастаймыз. Мінекей пластерді ашамыз, осылай қоямыз. Ол түнімен 6-8 сағат түнімен ол жұмыс жасайды. Сосын таңертең аласыздар, аяқты жуасыздар табанға қойғанда. Мен бұл жолы тіземе қойдым. Тізеге қойып, тізеден алып шықты мінекей тұздарды. Сіздер де қойыңыздар, емделіңіздер. Дәрі дәрмек шебергеннен көрі бат ішіңіздер. Осылай пластерларды қойыңыздар. Кәдімгідей емнің әсерін сезінесіздер. Мінекей. Мінекей пластыр для ног, лавандовый детоксикационный пластыр,
выводит токсины, создает эффект легких ног, дарит релаксацию. Мінекі керемет, бұл енді мен өзім осылай қолданам, табаныма да қоям. Тіземе қойдым бұл жолы, себебі тізем мені осылай беспокоит еді. Сол үшін мен тіземе қойдым. Табандарыңызға да қоюға болады. Но курс жасаған өте керемет, әсері күшті болады ол кезде. Курс қабылдасаңыздар, бір рет, екі ретте әрине табандағы токсин шлактарды шығарады. Ал 10 рет, 15 рет қойсаңыздар осылай тұздарды алады. Так синдер дешхарада. Манекей.